Өңірімізде соңғы күндері күн күрт жылынып, қар ери бастады. Қазгидромет мамандарының мәліметінше, алдағы күндері ауа температурасы плюс 13 градусқа дейін жоғарылайды. Сонымен қатар, ақпанның аяғы мен наурыздың басында жауын-шашын болу ықтимал. Сондықтан өзен көлдердегі судың деңгейі де көтеріледі. Тіпті қар мен мұздың жылдам еруінен, арналар ернеуінен асып, жақын орналасқан елді мекендерге қауіп төндіруі мүмкін. Сондықтан синоптиктер өзен көлдерге жақын қоныстанған ел жұртқа барынша сақ болуды ескертеді. Ауа температураның көтерілуіне байланысты айтатын болсақ, бұл ең басынан тропосферадағы оңтүстік ағындарға сәйкес бізде оңтүстіктен жылы ауа массалары келе жатыр. Сонымен қатар жылы атмосфералық фронттарға байланысты бізде ақпан айының аяғына дейін және де наурыз айының бірінші 10 күндігінде ауа температурасының біртіндеп жоғарылуы байқалатын болады.